күш атасын танымас дейді. Бір күні Сүлеймен алейхиссалам қолында үлкен патшалық береді Алла тағала. Үлкен патшалығы соншалықты, қолында адамзат түгіл жындарды бағындырып береді. Қалағанынша үй салғызады, қалағанынша маржан тергізеді судың астына сүңгітіп. Не деген байлық, не деген үлкен қуаттылықты сезеді ол кісі. Содан ол астамшылық қылмайды, бірақ Алла тағалаға айтады: «Я Аллахым, маған берші, менің күшім жетеді» деп ойлаймын. Ойлайды ғой, сондай ғаламат патшалық маған берші дейді. Бүкіл халқыңды, сен жаратқан халықты бір күн тойғызайшы дейді. Бір күн тамағы менің мойнымда болсыншы дейді. Менің ақшам жетеді дейді. Дүнием жетеді. Сенің жаратқаныңның бәріне бір күн тамақ бере аламын дейді. Ойлаңызшы. Біз кейде бір той жасасақ, 300 адамға, 200 адамға. Біреулерден кредит аламыз, оны неше жыл бойы, бір 5-6 ай бойы ойланамыз. Оны жасап болғаннан кейін, оны қысылып жүреміз содан кейін. Кейбіреулер бар, жағдайлары бар. 1000 адамға той жасай салады, мұрты бұзылмайды. Дұрыс па? Болады ғой, бар ғой. Бар. Бірақ Сүлеймен алейхиссалам 1000 адам сұрап атқан жоқ. Сенің жаратқаның деген сөз бүкіл пендесіне, адамы бар, жыны бар, жан-жануары бар, бәрі бар. Мен бір күн тамақтандырайыншы дейді ғой. Алла тағала айтады: «Ал, мақұл, рұқсат, қашан?» дейді. Сөйтсем мен оған дайындалайын дейді. Енді ол адам ғой бәрібір, дұрыс па? Сөйтеді да бұйрық береді: «Халайық» дейді, мен Алладан сұрап алдым бір күн тамақтандыруды. Бұл үлкен абырой біздің патшалыққа. Сондықтан жиналыңдар да бүкіл тапқан, таянған, шай, тамақ, нан, не бар әйтеуір жеуге, соның бәрін жинаңдар деп, бір үлкен судың жағасына, енді судың да жануарлары бар ғой. Судың жағасына тау қылып бір ай бойы тамақ жинатады. Бір ай бойы біз айтамыз: «Ол не бопты бір ай жинаған?» деп. Ол сіз бір өзіңіз жинасаңыз, ол бір өзі емес. Бүкіл қол астындағы әскеріне, бүкіл қол астындағыларға, жындарға да, адамдарға да бұйрық беріп жинатады. Ойласаңызшы. Күндіз түні бір ай бойы үлкен қылып, тау қылып тамақ жинайды. Белгіленген күн келеді, таң атады. Сол таңның атқанынан бастап кеш батқанға шейін тамақты Сүлеймен береді деп Алла тағала әмір береді. Бүкіл жан-жатқа. Сүлеймен деген менің құлым бар, содан сұраңдар дейді. Сонда Сүлеймен судың жағасында күтіп тұрады, тағын қойып: «Алыңдар, жеңдер» деп. Судың ішінен үлкен бір жануар шықты дейді. Сөйтті да жиған нәрсесінің барлығын бір жеді да: «Баяғыдай болмай тұр, бір ұртым тағы толмай тұр, не берерің тағы бар» деп айтты дейді. Тағы да дайындаған шығарсын. Бірақ ұртыма кетті мынау. Енді екінші жағыма да салып бер осындай нәрсеңді дейді ғой. Сонда барып Сүлеймен сәждеге жығылған дейді: «Аллахым, сенің құдіретің шексіз, мен бейшара құлмын ғой, пендеңмін» деп. Ойлаңыз, біз кейде астамшылық қыламыз. Бір кішкентай жетістікке жетеміз, бір көлік сатып аламыз, қымбат, жұртта жоқ. Сөйтеміз де ананың буы ұрған кезінде өзімізді жоғары санап: «Ой, шіркін-ай, мен осындаймын. Мен қолымда пәлен адам жұмыс істейді. Заводым бар, фабрикам бар, менің түген машинам бар, қаласам үй саламын, шетелдерге шейін жүремін». Міне дейміз. Дұрыс, шүкіршілік қайда? Құдайды ұмытып қалдыңыз ба? Сол жетістіктер, сол әрбір денсаулық, әрбір шығарған деміңіз бен кіргізген деміңіз, жүріп жүрген бүкіл ұрып тұрған 62 тамырыңыз, бұның бәрі кімнің себебінен тұр? Ойлаңыз, не бір байлар болған, бір мысырлық керемет киноактер кісінің жылаған жазуын оқыдым мен газеттен. Өте бай мысырлық актер. Актер деген білесіз, киноға бір сағатыңыз пәлен мың тұрады долларменен. Ол кісінің енді әрбір сағаты әжептәуір тұратын адам екен. Сондай бір қайда жүрсе де жұрт суретке түседі. Не деген атақ, не деген мансап, ақша деген жетеді.
Сонда күніге таңертең жұмысқа қарай бара жатқан кезінде бір жерге тоқтап, светофордың жанында тоқтап тұрып қалатын кездер болады екен. Сол жерге келген кезінде көзіне жас алады дейді. Оны жүргізушісі байқап қалыпты. Сосын енді қашан сұрайым деп қиналып жүріп, ақыры бір күні анау кісіменен бір тыныштау бір жерде отырған кезінде сұрайды. Менде бір көкейімде бір сұрақ тесіп бара жатыр, рұқсат болса қояйын дейді ғой. Иә, айтыңыз. Осы мен сізді бір пәлен жыл болды, сіз осы жүргізушіңізбен алып жүремін. Сол үйіңізден шыққаннан кейін мына жерге келіп, бір жерге келіп тоқтаймын бір көшенің қиылысына. Сол жерге келіп тоқтағанда сіз жылайсыз дейді да. Неден бұл дейді ғой. Сонда айтады, сен байқамадың ба дейді. Сол қиылысқа келген кезінде таңертең сол жерде фасолиядан фул дейді, жаңағы бабый дейді ғой, қазақшасын білмеймін енді оны. Фасолия деп атайтын, соның туысқаны енді. Сары дәнді дақыл. Сол дәннен жасалынған, соны әшейін суға пісіріп, кішкентай майтамызы, помидор, анау турап, асқып береді, ботқа қып береді. Сол ботқаны жұрт, енді кедей кепшік, жағдай нашар адамдар таңертең соны жеп жұмыстарына кетеді. Таңертең сол пісіп алып кеп тұрады. Арбаменен арбаға салып, жаңағыдай ыдыс алып кеп жұрттар алып жатады. Мен сол жерде дейді, бір жұмысшыны байқаймын дейді. Өзі қап-қара келген, қолдары күс-күс, жыртық-жыртық, шаштары ұйпат-ұйпат, денесі жыртық-жыртық, киімі бар әйтеуір жамау-жамау. Сол кісіні байқаймын дейді. Келеді да кезекке тұрады, сол кезекке тұрып өзінің тамағын алады да бұрышқа барып отырады да, асап рахаттанып жеп, қарапайым судан ішіп, рахаттанып бір бүйтіп жан-жағына қарап, масаттанып, орнынан тұрып жұмысқа кетеді дейді. Мен соны көріп жылаймын дейді. Менің дейді, қалтам тола ақша, үйім тола дүние дейді. Бірақ мен дейді, осынша дүнием бола тұра дейді, рахаттанып тамақ жей алмаймын дейді. Бір тамағымды сіңдіруім үшін $500 укол салдырам дейді. Күніне. Сөйтіп сол күні онда да белгілі бір тамақтар жеймін, басқа тамақ жей алмаймын дейді. Сол дүниені не істеймін мен дейді, оны жей алмасаң, іше алмасаң, ертең өлсем бұның барлығын арқалап кете алмасам, Алла тағала еш болмағанда мені анандай қара жұмысшы қылып, денімді сау қылып қоймады ма деп жылаймын деген екен.